Жаңа жылдыны облыстық перинаталды орталықта 10 нәресте дүние есігін ашты. Дәрігерлердің айтуынша, ана мен сәбидің денсаулығы жақсы, жаңа өмірге алғашқы болып қыз бала келді. Толығырақ тілші тарқатады. Мереке түні қалалық перинаталдық орталықта білікті мамандар кезекшілік еткен. Бұл түні дәрігерлердің жоғары кәсібилігінің арқасында 6 ұл, 4 қыз жарық дүниеге келді. Жаңа жылда 10 нәресте дүниеге келді. Оның 4-еуі қыз бала, 6 ұл бала туылды. Ең бірінші қыз бала туылды. Түнгі сағат 12:30 дүниеге келді. Барлығы жақсы. Анасымен бала. Бақытты аналардың бірі Сәттігіл Ибрай. 29 жастағы келіншек 31 желтоқсанда толғатып, перинаталдық орталыққа жеткізілген. Жаңа жылдың алғашқы күнінде ол 6-шы нәрестесін аман есен босанды. Жаңа жылдық көңіл күйді айрықша қуанышқа толтырған перзентің ата-анасы Әмина деп атады. Салмағы 3 килограмм 820 грамм. Қазір олардың жағдайы жақсы, бүгін перзентханадан үйлеріне жіберіледі. Өзім мүлдем күткен жоқпын, енді Алланың қалауымен ғой, сол күні дүниеге келген. 6-шы балам, Алланың қалауымен, бірі күні түнде сағат 12:30 дүниеге келді. Қыз бала, 2-ші қызым, 4 ұлым бар. 6-шы балам, 3-ші баламнан бастап осы перинатальды босанғанмын. Өте керемет, жаңа жағдайы өте керемет. Жасайды, қарайды, дәрігерлердің барлығына рахмет айтам. Бала сүйіп шаңырағының базары қыза түскен ата-аналардың қуанышында шек жоқ. Босағыдан енді ғана аттаған ұлу жолының мұндай жағымды жаңалықпен басталуы да көңілге қуаныш ұялатады. Қымбат Садық, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.